Астанада өтіп жатқан Экспо көрмесі талайлардың таңдайын қақтырған рас. Әсіресе баламалы энергия көздерін дамыту бойынша озық технологиялар көптің көңілінен шықты. Экспо қалашығындағы заманауи технологиялар мен үздік жобаларды Нобель сыйлығының лауреаттары да арнайы барып тамашалады. Танымал тұлғалардың алған әсері жайлы әріптесім Әсел Тумаш қыз айтсын. Чех компанияларын тырнағалды туындылары тоғысқан павильон шешімдер үйлесімділігі деп алады. Сіздерге ең алдымен мына ұшақ туралы айтып берсем. Бұл ұшақ электр қозғалтқышпен жұмыс істейді. Жалпы қуаттылығы 1 сағатқа жетеді, яғни әуеде 1 сағат қалықтауға мүмкіндік береді. Кейін мына макет бұл қоқыс өңдейтін зауыттың макеті, яғни бұл Лондонда орналасқан, тәулігіне 24 тонна қоқысты өңдеуге қауқарлы. Жалпы бұдан не алады дейсіздер ғой? Бұдан электр энергиясын алуға мүмкіндік мол. Жалпы Чех павильонында болашақтың энергиясы тақырыбына арналған туындылар өте көп. Солардың бірі міне тоқпен жүретін күн энергиясынан қуат алатын велосипедтерді айтуға болады. Сонымен қатар тың туындылардың бірі ретінде мына қоғамдық көлік, яғни автобусты айтсақ болады. Бұл қазір Чех республикасының бірнеше қаласында бар, қазір қолданылып жүр, өндіріледі жалпы. Айта кететін болсақ, бұл несімен ерекше? Бұл автобусты түнгі мезгілде қуаттауға болады. Бір рет қуатталғаннан кейін оны 110-150 шақырымды еркін еңсереді. Ал кез келген аялдамада 6-8 минут ішінде қуаттап алсаңыз, қосымша тағы 25 шақырымды жүріп өтуге болады. Экспо баламалы энергия көздерін дамыту бойынша тың жобалар алаңы. Көрме ашылғалы бір апта өтті. Осы аралықта қатысушы мемлекеттер мен халықаралық ұйымдар бірегей жобаларын таныстырып та үлгерді. Олардың бірі жел, енді бірі күн энергиясын пайдаланудың тың технологиясын паш етсе, енді бірі баламалы қуат өндірудің озық үлгісін көрсетті. Бұл автобустар енді керек қой, болашақтың көлігі, қоғамдық көліктерге осындайлар жүрсе, мысалы Орал қаласында осындай жүрсе қандай нұр үстіне нұр болар еді тағы. Экологиялық таза ғой енді бұл. Ешқандай дыбыс шығармайды, артық улы газдар шығармайды. Дүниені дүбірге бөліп, күллі әлем назарын өзіне аударған халықаралық көрмені көруге келгендердің қарасы қалың. Ауыл аймақтан, алыс жақыннан ағылған қонақтардың саны күн санап артып келеді. Солардың қатарында Астанаға алыстан ат терлетіп келген Нобель сыйлығының лауреаттары да бар. Бірнеше елдің павильонын аралап шықтым. Қатысушы мемлекеттердің тыңғылықты дайындалғаны көрініп тұр. Маған әсіресе желден энергия өндіретін қондырғы қызықты болды. Тағы бір жайтты айтып өткім келеді. Қазақстан қара алтынға бай, көмірі көп ел. Осыған қарамастан жас мемлекет болашақ энергиясын дамытуға өзінің үлес қосып жатыр. Бұл мақтауға тұрарлық жағдай деп білемін. Жер жаһанның назарын Астанаға аударған Экспо көрмесінің берері көп дейді мамандар. Ендеше бір апта бұрын есігін айқара ашқан шараның шарапатын көрер күн алда деп сенеміз. Әсел Тумашқызы, Бақтияр Ырза, Хабар 24, Астана.